Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Olsa bizim babalarımız her bir ıstı bastığın kezde Bismillah deyip ayıt. Yani bu yerinde Bismillah'ın rumsak turu var yine. Tüncere taralında her daim aytadı. Bismillah deyip ayıt, aytıp jat. Sol kezde jaman tüs körmeysin, jaksı uyuktaysın deyip sonday söz aytıp jatatın. Jalpı karaytın bolsaq, olsa Bismillah degen, Bismillah degen söz bizim ata baba öte kat jaksı köret. Tipti bir adam kunahar bolsa da, ol dinin xabarı bolmasa da, bırak la ilahe illallah'ın bilmese de, bırak Bismillah'ını bilet. Bizim Kazak halkı osılay tərbiyeleyen. Öz jurtımızdı, balalarımızdı, orpaqtarın. Olay qaraytın bolsaq, şimdi de qazirge deyin, bizim dinimizdin saqtaluı, tübegeli osı Bismillah degen sıyaqtı sözlerge baylanıstı. Ötken osonday bir vaqtlar boldı, din tıyım salındı, namaz oqılmadı, oraza ustalmadı, yani tek qana jasırın bolmasa. Сол вақта да бабаларымыз бисмилла деп айтатын. Сол вақта сүндетке отырғызатын. Сол вақта жаназасын шығаратын. Осындай болмаса, болмаса кішкентай нәрселер біздің дінімізді аман есен сақтап, қазіргі күнге дейін жеткізді. Бұлай деп айтсақ болады, той етері, яғни біз жалпы біздің дәстүр дінімізді сақтап қалды. Біздің дәстүр. Сондықтан да қазіргі кезде кейбір кісілердің айтуы бойынша жаңа ол дәстүр ол дінге қайшы шығады. Ол енді түбегейлі деп айту дұрыс емес. Шынымен де осы түркі халықтарының оның ішінде қазақ халқының дінін сақтауына ең үлкен әсер тигізген бұл біздің дініміз исламдағы қағидалармен шариғатпен сабақтас байланысып осылай бір дәстүр пайда болды. Енді соның ішінде біз бүгін айтпақшы болғанымыз кішкене ғана бұл бисмилля деген сөз жайында. Осы өте көп қолданатын сөз жайында. Егер тура аударатын болсақ, ол сөздің мағынасы Алланың атымен деген сөз. Алланың атымен. Бірақ та біз кітаптарға қарасақ аудармасына Алланың атымен бастаймын деп қосады. Алланың атымен бастаймын. Яғни егер бір адам тамақ ішу барысында бисмилля деп айтса, демек мен Алланың атымен тамақ ішіп жатырмын. Егер ұйықтайтын болса, мен Алланың атымен ұйқыға кетіп жатырмын деген мағынада болады. Ал бірақ та ол жерде негізі ешқандай бастаймын, немесе ұйқыға кетіп бара жатырмын, немесе тамақ ішіп жатырмын деген сөз етістік жоқ негізі ол жерде. Тек қана Алланың атымен деген ғана бір-екі сөз ғана бар болды. Енді бұның сыры неде дегенде ғұламалар неге ол жерде Алла тағала бастаймын деген сөзді айтпады. Немесе ішіп жатырмын деген сөзді қолдамады. Құран басында да бисмилля деп жазылады. Тек қана Алланың атымен. А біз Алланың атымен бастаймын деп аударамыз. Біз солай аударамыз. Айтады өткені Алла субханаһу ва тағала бізге осы жерде көрсеткісі келді. Біздің әрбір ісіміз егер Алла тағала қаламаса ол жүзеге аспайды. Сол үшін ол жерде бастаймын, мен бастаймын деген сөз жоқ. Алланың атымен бар дейді. Ол Алла қаласа ғана болады. Сен істесең болмайды ол. Сол үшін біздің барлық орындалатын ісіміз, жүзеге асатын қандай да бір мақсатымыз, ол тек қана Алла тағала бізге көмек берсе ғана болады. Сондықтан да Фатиха сүресінде күнделікті айтамыз ғой, «Ияка наъбуду ва ияка настаин», тек қана сенен жәрдем тілейміз, тек қана саған ғана құлшылық қыламыз деп айтамыз Алла субханаһу ва тағала. Өйткені Алла тағала қаламаса шынымен де еш нәрсе болмайды. Сондықтан да бұл бисмилля деген сөз, егер қарайтын болсақ, бұл барлық нәрсенің сыры деп айтады ғұламалар. Және де Алла субханаһу ва тағала Құран кәрімде көп жерлерде мен жараттым деп айтпай, біз жараттық, біз істедік деп айтады. Яғни бізді бір үйрету бұл, тәкәббар болмаңдар. Барлығы Алланың қалауымен болады. Алла қаласа ғана болады. Сендер істеседім, мен істеймін, мен жасаймын деген сөз емес. Сондықтан да Кахф сүресінде де Алла тағала айтады ғой, мен Алла тағала қаласа, мен осындай нәрсе істеймін деп айту керек. Тек қана осылай. Мен істеймін, Алла тағала қаласа деген сөзді қоспай айту біздің дінімізде жақсы емес. Алла тағала қаласа деген сөзді қосу керек екен. Сондықтан да біздің әрбір ісіміз Алланың қалауымен, оның бұйрығымен болатынын ұмытпауымыз керек. Және де иншалла осыған амал жасап жүрейік.